Елде жылқы шаруашылығы және жемшіп өндіру ғылыми зерттеу институты ашылды. Бұл туралы жақында мемлекет басшысы үкіметке арнай тапсырма берген болатын. Мекеме ұлттық ғылыми білім беру орталығының құрамында болады. Жаңа институт асыл тұқымды жылқы сапасын жақсартып, оны сыртқы нарыққа шығару бағытында жұмыс істейді. Алдағы 5 жылда асыл тұқымды жылқы санын 6-7% арттыру көзделіп отыр. Жергілікті Қостанай, Адай және Соғымға арналған мұғалжар, жәбеш, күшім генотиптерін көбейту жұмыстары белсенді жүргізіледі. Ол үшін жылқының түрлі генетикалық топтары туралы ақпарат сақтайтын деректер қоры мен эмбриондар банкі құрылады. Сондай-ақ биелерді қолдан рұқтандыру, зертханалық пункт салу, арнайы жылқы өсіруші мамандарды дайындау жоспарда тұр. Бұл бағытта отандық ғалымдар, шетелдік ғылыми зерттеу орталықтары, университеттермен бірлесе жұмыс істейді.